көздің ызғары өкпеден өтіп бара жатыр, бірақ біз сапарымызды жалғастырып келеміз. Қазір Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Қарыншы қыстағына келіп тұрмыз. Міне, көлігіміз шаруашылыққа жақындап қалды. Бүгінгі кейіпкерлерімізбен бірер сәттен соң жақынырақ танысамыз, кеттік. Саламатсыздар ма? Қайыз айналайын, қалымыз. Аға, апа, қалайсыздар? Жол қалай екен, қалай жеттің? Аман есен жеттің. Аман есен жеттің, жол алыстау екен. Міне, бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз, бүгін осы жандардың шаңырағында қонақ боламыз. Мен таныстырайын, қырмамен таныстырайын, осы жандардың менің шаруашылығым. Бірден жұмысқа кірсек, кеттік аға. Апайымыз үйде қала берсін. Не бар аға бұл жақта? Мал бар, егін, шөп, мынау мінекей. Егін оратын комбайндарым. Касимсот деген осы ма? Жоқ, бұл касимсот емес. Комбайнерларда келіп қалған екен. Осы комбайнерларға бара берейін, өзің апаңа бара берейін. Жақсы аға. Апа, аға мен аралап шықтым біраз жерді. Енді бие сауып жатыр, бие сауған жаққа қарай барамыз. Мен саған бие сауғанды көрсетейін. Төлеген пысық, осы шалаға бас көз болып отырған сол сияқты. Сыртынан бақылап жүрміз. Әдетте жалғыз ол ерке болады көп адамдарда. Жұмыс істегісі келмейді. Ол тәрбиені еркелетіп өсірген жоқпыз. Бәрі жастайынан еңбекке баулып отыр. Осы Төлеген баламды, ұлымды. Әкесі 14-15 келгеннен бастап жұмсап. Көрермендерге айтыңызшы, ұлдарыңыз болса мәпелеп, өбектей бермеңіз деп. Еркелететін жерде болады, баланы жұмсайтын жерде болады. О, келдік, біз биеге келдік. Саламатсыздар ма? Бие сауатын өз мамандары бар екен ғой. Біз көрейікші, Тасболат ағамыз. Сауынға кетті мен. Сауынға кетті. Бұрыннан сауасыз ба? Бұрыннан. Кім үйретті бие сауын? Бұл да бір мамандық қой, теу жүрмей ма? Мен жаймен барай. Таштық керек е, оны. Қараңыздар, қолымды алып кететін айдап. Бөлек адам бар. Тасболат аға тек сауға келеді. Тасболат аға, сізден басқа адам келіп сауса, бұл егерте ме? Мына жылқының бәрін сіз сауасыз ба? Жата қайда. Қанша бие сауасыз? 20. Биенің мінезі қандай? Адам мінезі қатты ғой. Кей уақытта жыны келіп тұрса, сүт бермей қоятын кездер бола ма? Теуіп кете ме, әлде тарап кете ме, есініп кете? Сүт бермей қояды. Сүт бермей қояды. Енді күніне қанша литр аласыз? 190. Сатасыздар ма? Сатамыз, күнделікті Қарағандыға апарып отырамыз. Ендеше Тасболат аға, сіз ары қарай сауа беріңіз, біз мына жақта күтіп тұрайық. Сосын алып кетеміз. Біз ана қымыз дайындағымыз келіп жүр ғой. Қандай әдемі. Мойындарын сипаған жақсы көреді негізі құлындар. Болдық апа. Жақсы аға, сіз өзіңіз асықпай әкеле беріңіз, біз үйге барып ана қаймақ алып келейік. Саламатсыз ба? Келініңіз ба? Келінім. Шаруашылық үлкен екен, сізге жеткенше біраз уақыт өтті. Жанар осы үйдің басты шаруа бикесі шығар. Барлық жұмысты атқара ма? Барлық жұмысты атқарады. Пысық келін ба? Өзіңіз таңдап бердіңіз ба? Өзім таңдап алып берген. Көбіні піседі, көбіге ұстай деген естуші едім қымызды. Бірақ майлайтын қаймақ жағып. Бірінші рет көріп тұрмын. Қаймақ жағып майлаймыз өстіп. Тартылған қаймақты жағады. Қатып қалса қымыз қоюы болмайды. Сонда бұл қымызға дәм бере ме? Осы кішкентай ғана бір жұп жұқа жағылғанның өзі қымызға дәм берейін деп тұр ма? Әдемі екен сіздердің піспектеріңіз, ерекше. Күніне қанша литр ұстайсыз? Күнде күнде ұстаймыз. Қымыздың дәмі жақсы болу үшін күнде ұстаймыз. Бір қымызды ұстамаса дәмді болмайды. Сіздер тұрып қалған қымызды ішпейтін шығарсыздар. Қотарып деген не? Қымызды құйып аламыз, бүгін құйып алып, ертең қайырамын. Осылай жуып, көбіне жуып, кептіріп, ұстап. Мынау? Бұл тобылғы. Негізі тобылғыға ұстай ма тек қана? Әлде тобылғысы жоқ жерлер басқа ағашқа ұстай берсе бола ма? Басқа ағашқа ұстап жатады, бірақ тобылғының дәмі ерекше ма? Қанша баланың анасы сіз? 4 баланың анасы. Неше жасыңызда келін болып келдіңіз? 19 жасымнан 3 жаңалыққа келін болып түстім. 20 жылдан асты. Басында Жанар қандай келін еді? 19 жасында кішкентай талдырмаш қыз болып келді ғой. Қандай еді?
Шаруаның жайын білетін бе еді? Білет, өзімнен көріп, басына бізге келін болып келгенде де білді, өзі менен көрді, бәрін үйреніп алды, қазір бәрін өсті. Ештеңе білмепті ғой апай, неге алдайсыз, бәрін білді деп. Қараңыз, келінін білдіртпей, кемшін тұстарын айтпай жатыр. Отырыңыз апай. Толуған өзінің иісі болады, осында иісі сұмдық жақсы болады. Жаңа қымыздың дәмді болуы осы толуған иісіне байланысты. Ет қандай рахат иіс, мына иісті сезінсеңіздер ғой қымбатты көрермен. Мүмкіндік болса, ауылға барсаңыз тобылғыны жинатып, ыстамасаңыз да тобылғыны түтіндетіп, қасына отырыңызшы. Францияның духиларынан артық. Ой, сіз мынаны үстіне қоясыз ба, бұл өртеніп кетпей ма? Жоқ, өртенбейді. Неге өртенбейді, ағаш қой? Шымайланды ғой жаңа. Осылай біраз ұстаймыз түтіндеп. 5 минут тұрады, 5 минут, 7 минут. Содан кейін саумалды құя қоямыз, иә, биенің сүтін. Қымызды құйып қайыра шыта береміз. А, қымызды құямыз ба? Қор құямыз. Қор құямыз. Қымыз болады, қор. Құямыз, үстінен сүт құйып қайыра шыту басталады. Түсіндім. Бұл мен үшін бір шоу болып тұр. Апа, сіздің шаруаңыз не сонда үйде? Телевизор көріп жатасыз ба? Жанар, енді мына осы шаруашылыққа бас көз болып, мына жұмыскерлерді қарайды, мына қымыздың ашытуын қарайды, сауба келуін қарайды, сүт тартылуды қарайды. Менің жұмысым немерелеріме тамақ істеу. Әйтеуір бір шаруа істейді екен. Иә, қымыз құям, мен дайын ашылған қымызды. Біздің қымызымыздың дәмін көріп, сосын бағасын бересіз. Жақсы, міндетті түрде. Енді мынаны не істейміз? Орнына апарып, қымызын құйып дайындай беремін. Біз сүтті ана жаққа қойып қойдық, сауып әкеліп қойып қойдық, сонан да аласыз ғой. Енді біз дәмін бірақ көрейік, сізге кедер келтірмейік. Нанның ішіне жа біз әкелген сүтті құяды. Аға, бұл шаруашылықты қашан бастадыңыз, қашан негізін қаладыңыз? Жетіншілі қарыншы шәруа қожалығы болып құрылды. Ол кезде бізде жылқы деген болған жоқ. Әлі өкімет құлап, алдың барлығы бартырға кетті. Содан өзіміз жаңағы шәруа қожалығын құрдық. Бұрында айттым ғой, жаңағы бөлімшеде меңгеруші болдым деп. Оның барлығын өзім жеке-жеке шаруашылық қып таратып бердім. Жаңағы сосын өзім жеке шықтым деп. Неше баспен шықтыңыз? Жүзқаралы қой алдым өзімнің неме. Содан қазір қанша бас көп қой? Содан кейін 3-4 сиыр алдым, 10 шақты бас жылқым болды. Содан қазір менің естуімше 1500 жылқыңыз бар. 10 жылқыдан 1500 жылқыға өсіру қандай бейнет? Еңбектендік семьямызбен. Сонан кейін менімен шыққан бір 5-6 семья бартын, олар да болды еңбектен. Онымен жылқыны сатып алып отырдық жыл сайын, 50-60 бастан. Жаңағыны өсірдік, сосын қойды өсірдік. Қой қазір 3,5 мың қой бар қазір бүгінгі күнде. 460 бас ірі қара бар. Жылма жыл өсіріп отырып. Анау, қазіргі зәулім үйіңіздің орнында қандай үй болып еді бүгін? Жұмыскерлердің столовый. Соны жақсылап бір реставрация жасап салып алдық. Енді қазір 1,5 гектарда егін егеміз. Орып бастап жатырмыз. Кішкене тоқтап тұрсыз, иә? Шаба алмай тұрмыз қазір, тоқтап тұрмыз. Бұл астық қайда жібересіз, аға? Бұл астық көбіне құймалға жем болады. Сонан кейін одан артылғанын сатамыз. Қарағанды облысы ма, әлде Қазақстанға тарай ма жалпы? Қарағанды облысында осында. Бұл бидай ғой? Бидай ғой. Аға, айналаны қарап шықтым. Ескі техника шашылып жатып, темір терсек. Сонда жалпы қанша техникаңыз бар? Қанша комбайныңыз бар? Менде қазір енді бұрын 4 комбайн болған, оның барлығы қалды. Ескі комбайн, Нива комбайн. Жаңадан қазір 4 комбайным бар. Сары алтынды қанша алқап жерге егесіз? 1,5 гектар. Қанша адам жұмысқа тартылған?
Бұнда қазір енді малы бар, барлығына 30-35 адам жұмыс істеп жатыр қазір. Минималды айлығыңыз қанша төлейтін? Бөлек-бөлек. Енікі 90 мың малшылар. Жақсы. Енді механизаторлар олар көп алады. Дұрыс. 150 мыңға дейін. Аға, сіз дархан екенсіз, жомарт екенсіз. Өткен жолы бір осындай түсірілім барысында айдалада бір ағайды көріп қалдық, үлкен кісі. 150 бас сиыр бағады екен, мына оңтүстік жақтан көріп қалдым. 30 мың теңге береді екен. Әрине, одан да көп беруге болады. Бірақ енді оған жаңағы кішкене шаруашылығын жүрмей қалады. Сәлеметсіздер ма? Астықты тазалап жатыр ма? Тазалап. Қазір суланып тұр. Ол анау қамбада өзі кебе ма? Қалай кептіресіздер? Кептені тосамыз мынаны. Суланбаған сосын салып отыр ғой. Ағамен шаруашылықты аралап жүрміз. Сіздермен де танысайық деп едік. Ағамыздың аты кім? Ырымбек. Көп жылдан бері осында механизатор болып істеп келе жатырмын. Жазда шөп шабады. Қыста? Егін шабуға барлығына. 8 қырлы бір сырлы жігіт па? Мал бағады. Осы ауылдың маңайынан шығарсыз. Келіншегіңіз, бала шағаңыз да осында ма? Осы жұмыс өзіңізге ұнайтын шығар. Біз өзіңе кейіндерге үйренген ғой. Иә. Осындай жұмыс жақсы көреміз. Денсаулық қалай? 50-ден асықпын. Отыр кіріп, әлі 20 рет шықтым. Әне, кәсімші отай дейдіңіз. 8 қырлы бір сырлы жігіт екен. Мынау егістікті жинау, бірақ қиындау шаруа болады. Бәрін техника істей ма? Өзіміз осылаймын, қолмен тасимын. Қайсымен көрейінші, мына күрегіңіз. Оппа, қанша күрек сала алады екен? 2-еу, 3-еу, енді бұл қосылып тұрса ары қарай алып кете береді ғой. 4-еу, 5-еу, қалай аға? Дұрыс па? Мынау неше келі көтеріп тұрмын шамамен? Мәссаған, мықты екен. Шында да даланың ауасы керемет. Мынау далаға шыққан уақытта, тіпті түсірілім кезінде де шаршап тұрсам, ауа шыққан уақытта шаршағаным сейіліп кетеді. Келдік. Ұзақ жол жүріп келдік бір-бір сағаттай. Қандай әдемі мына жердің табиғаты. Мынау жылқы тұратын қос. Иә. Жылқы осы жерде. Қазір келуге тиіс осында. Сөйлеген ағалым. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Осы кісі қарап жүр ма? Көз болып. Барлығына осы телефон қарайды ғой. Тағы кімдер бар бұл жерде аға? 4 жылқышы бар. 4 жылқышы бағады. Сосын немерем Айбек осында жүр. Төлеген ұлыңыз магистрант екен. Қай мамандықта оқып жатыр? Юрфакта отырды. Айбек, жиі келіп тұрасың ба ауылға? Каникул сайын. Неше жастан малға араласып жүрсің кіші? Иә, осындамыз. Бәріміз. Жылқының жайын бәрін жақсы біле ме ауылыңыз? Біледі. Өзіңізде қалада оқып бедіңіз жас кезіңізде, енді жігіт кезіңізде? Жоқ, қалада оқыпқан жоқ, ауылда оқыдым. Таңертең тұрасыз. Таңертең көзіңізді ашып жұмғанша қас қараятын шығар. Ауылдың тірлігі бітпейді ғой. Неден бастайсыз? Бірінші ауылдағы малдарды қараймыз. Сиыр, қой. Одан кейін жылқыға келемін. Шөп шаптырамын. Егін алып жатырмыз қазір, егін шауып. Осы еңбектің арқасында сіз осындай дәулетке қазір ие болып отырсыз. Кейбір адамдар байқаймын, шаруаны біреуге тапсырып қойып, өздері қалаға көшіп кетеді. Шаруашылығын басқа біреудің қолына беріп кетеді. Арасында бір келіп кетіп тұрады. Бұдан кәсіп дөңгелемейтін сияқты. Жанында болу керек, әйтпесе мал басы өспейді. Айбек, өзің нешедесің? Мен 22-де. Қанша жерден ертең кеңседе жұмыс істесең де, атақты заңгер болып кетсең де, бұл ауылдан ажырамайтын жігіт болатын шығарсың. Шешем осында тұрғанда қалай ажырайын? Көмектесіп тұрамын шамам келгенше. Қала балалар айтпай ма, әй, не бар ауылда? Сен қалсайшы, бүгін бізбен қыдыр. Ондай да көп болады. Бірақ енді әке шешеңді тастап қайда барасың? Қалай тәрбиеледіңіз оныңызды? Бұл жігітте бәрі бар, көлікте бар, бәрі де бар, ақшасы да бар. Бірақ жаныңызда шаруаңызды дөңгелетуге қасыңызда көмектесіп жүреді. Кез келген адамның қолынан келе бермейді мұндай. Не үйреттіңіз ұлыңызға сонда? Қалай тәрбиеледіңіз? Әке шешемізден көрген тәрбие сол. Біздің семьяда соны көріп өсті. Атқа шабаласың ғой. Мынадай көп ағаштарды көрдім жаңа. Ана жақта да құрғы. Қанат аға,
қанша аса үйреттіңіз? Мына 40-пен, 40-пен еркін ұстап аласыз ба? Ұстаймыз. Неше минут ұстайсыз? Енді бір 10-15 минуттың ішінде. Қала баласы атқа отырам деді, өтірік айтқан жоқ па екен, көрейікші. Рас екен, түріне қарасаң нағыз қалан баласы, ақсаусақ балдар сияқты. Жігітсің, Төлеген аға жылқы келді. Қанша жылқы бар мына жерде? 1500 бас бар. Қандай порода, қандай қазақ жылқы ма? Жабы. Жабы деп айта ма? Айтып қойыңыз, малдың жайын. Енді аздап білем жаңағы жылқы ұйықтай ма деген сияқты қойып қалуы мүмкін. Қандай әдемі. Жылқыны жақсы көресіз бе? Жақсы көремін. Қараңыздар, 1500 жылқының жанында тұру деген бойыңды бір керемет күш кернейді. Енді аға сізге білде бермес, біз қалада жүргеннен кейін мынадай байлықты күнде көре бермегеннен кейін ерекше бір шабыт аламыз. Аға, өткен жолы мен бір жылқының иесін айтамын ғой, ана көзіне жалы түсіп тұрады ғой, аяп анан резинка ма бірдеңе байлап қойыңызшы төбесіне деп. Көзіне ауыртпалға келмей ма? Көзі көрмей қалмай. Ауыртпалға келмейді, ол шыбынды күтуге керек жалы. Мен қазір, мені тексеріңізші, дұрыс па түстерін айтайын. Мынаны бурыл дейді, дұрыс па? Мынаны күреңді жирен дейді. Мынау қаратты қара дей береді. Ал қара жирен деп айтады, ол не? Ол да бір түрі. Қара және күреңнің араласын айтады. Жалпы қазақы жылқының, мәселен, араб аттарынан, ақалтеке сияқты аттардан мінезі жағынан ерекшелігі қандай? Қазақ жылқысы енді қысқа өзінің жайылып шығады, аса көп күтімді керек қылмайды. Сол үшін ұстаймыз қазағымыз. Ал анау асыл тұқымдылар қысқа шыдамай ма? Олар қорада тұрады. Бұлар қыс бойы жайылып шығады өзінен. Өзінің тамағын өздері табады ғой. Сосын мына жылқы жақ кісінеп жатыр ғой. Оның өзі де жай емес, иә, негізі кісінеген уақытта бір-біріне белгі береді дегенді естідім. Белгі береді. Қандай жағдайда бір қасқыр шапса не етеді кісіні? Қауіптенсе. Мен сен үлкен жігіт екен десем ар жақтан. Сен Темір Болат емессің ба? Мынау сенікі ма? Иә. Мұнымен мал қарайсың ба, не қарайсың? Жоқ, жай ғана қаптеніп жүрем. Мен жүргізе аламын ба бұны? Мен бұны көрмейдім. Жақсы, көрсетші. Ойдой! Мұқты. Маған да осындай сыйлық алып берсе ғой, рахат ауылды аралап жүреді. Мына жер қандай күшті, жып-жылы. Жылқыға барып келдік, апа. Жылқыларымызды көріп келдік. Бағанағы біздің ұстаған бөшкілеріміз ғой, иә? Екінші сериясы болып жатырмас. Сіздер күніне бірнеше литр биенің сүтін ұстайсыздар ғой. Қымызға айналдырасыз. Иә, иә. Мына жерге қаншасы кетеді? Қазір 60 литр. Мұндай күніне қаншасы дайындалады? 130 шығарады. А саумал ішесіздер ме өздеріңіз? Ішеміз, анда-санда ғана ішеміз. Тобылғының майы биенің сүтімен араласқанда мықты емдік қасиет береді деп естідім. Дұрыс, ол дұрыс. Мына қазақ халқы қымызды бұрын өкпе ауруына көп ішкен ғой, қымыз дертке шипа деп ішеді ғой, жақсы сусын дертке шипа. Әрине. Қолымның қақсағанына да жақсы, бәріне де жақсы. Нағыз биенің сауылған жаңа сүті жас балаға беріп жатады, ананың сүтімен бірдей дейді. Кейбір балалар анасының сүтіне жарымай жатады, сонда биенің жаңа соған сүтін беріп сүті асырап жатады. Естуімше тобылғының құрамында анау адамның бойындағы не бір микробты өлтіретін қасиет бар екен. Бар, бар, бар. Тіпті жараларды жазады дейді. Қазақта бұрын енді дәрігер болмаған ғой. Дамымағанда шыны кесенің түбіне тобылғының жағасын, сосын жағып кәдімгідей тобылға қызып жаққан кезде кәдімгідей тобылғының сары майы түседі кесеге. Жанып болғаннан кейін өшіресің, шыны ыдыста тобылғының майы қалады. Иә, иә. Соны апарып былай бөрікпен жара сондайларға жақсан қол жақтарынан ол қалмайды, жазылады. Қазақтың даналығы өсімдіктің шөптің қасиетін білген. Білген. Кітапсыз ақ білген. Иә. Екі күні осы автоматты түрде пісіп атамыз.
келеміз. Мына ауылмен араласты ғой. Иә. Ауылмен қымыз көтеріліп араласқан сайын қымыз тәтті болып шығады. Сап-сары болып шығады. Сары қызымыз сапырып, сағындырған ауылым деп содан шыққан сөз ғой. Бұл қымызды сапырып та тұрмыз. Бағана оның тобылға ұсталғанда көрдік, бөшкесінде көрдік, от жаққанда көрдік. Апа, бір қымыздың артында бір күн жүгіріп жүрмін, қашан дәмін татам? Қазір кеселердің сымағаларымды дайындап, жатырмын, мұз сапырып, сымағаларын салып, асып қойғанмын, дәм татасын. Әрине, апа маған жақсылап тұр, баптап жатыр екен ғой, қайдан бірейін. Жақсы. Ас үйінде отырмыз. Еттің исіне ая, қарқаралының етінің түсі де бөлек болады екен. Мына май неше бармақ? Бармақ қазы дейді. Қазы. Бармақ дейді оны, бармақ. Елі дейді, бармақ дейді, екелі дейді. Семіз, семіз жылқы. Ең семіз жылқының қазысын табан дейді. Сіз естідіңіз ба көрермен? Мен естіген жоқпын. Жылқы қаншалықты жей сойылады? Біз енді өзіміз бала шағамызбен жылқы етін жейміз ыңғай. Ал мынау қой етін, сиыр етін аса қолдана қоймаймыз. Нағыз қазақтар. Қанша жылқы сойылады? Бір жарым айда бір жылқы сойып жейміз. Ал ірі қара малды сиыр малының қой етін аса жей қоймаймыз оны. Жылқы еті пайдалы. Еті қымызы дәрі сусын аурулардың бәріне ем болады. Төлеген ағамыз жаңа етті турап көмектесіп жатыр. Бұл жақтарда ер адамдар осы етті турауға, мүшелеуге көмектесе ма? Жоқ, негіз ер адамдар турайды бізде. Батыста да ер адамдар дастархан басына жоламайды деп айтады ғой. Жалпы қазақта етті ер адамның тураған дұрыс. Гүлназ, енді мына біздің қарқаралы дәмін, етінің дәмінен ауыз ти өзі. Мынау қасы, мынау ет, омыртқаның еті. Керемет. Мұны өзіңіз сүрледіңіз бе? Иә, жанар сүрледі. 72-ден 73-ке қарай шығып барады. Жақсы тың көрінесіз ғой. Жылқы еті жеп қымыз ішкеннің арқасы шығар. Жанар, мына етті өзіңіз сүрледіңіз бе? Бұл сүрленген ет па? Жоқ, сүрленбеген ет ол. Біз оны тұздап, сосын неге морозильникке салып тастаймыз. Тамаша. Сүрдің, сүрленген ет жеп отырғандай. Тамаша. Бұл енді шөптің ерекшелігінен болар еді? Көде шөп жейді, көде шөп, қияқ шөп. Мысалға жусан ащы дәм береді жылқыға. Көде шөп қандай дәм береді? Құнары болған көде шөп. Жақсы, осы еттің дәмін енді туған туыстарда көрсін. Әйтпесе апамның жанында өзім ет жеп отыра беруіме болады? Бұл енді бұл біздің өзіміздің еңбегімізбен бақталған мал, бұл өзі далада семірген, даланың шөбімен семірген мал. Еті өте дәмді болады. Қымызда өзіміз сол бұрынғы әбешімізден қалған жаңағы әдіспенен дайындалған. Көде деген шөпті жейді екен, қияқ деген шөпті жейді екен. Бұл шөптердің ерекшелігі неде? Көде деген енді мынау даланың шөбі, оның үстіне бұл жақта жаңағы жоңышқа сүт. Жоңышқа жейді. Дөгінікі жоңышқа деген қымызға көп дәм береді. Аға, өзіңіз қанша литр қымыз ішесіз үйде, күніне? Енді шамамыз келген іше береміз қымызды. 2 литр ішесіз бе? 2 литр. 2 литр ішеміз. 3-ке жете ма? Оған да жетеді, кейде енді ол өзі әрқылы ғой. Күніне бір 5 литр ішсең де тоймайтындай дәмді. Өте дәмді екен, көп рахмет, құрметтеріңізге. Негізі аға, біз қыстақ дегенге кішкентай бір шағын үйге, шап-шағын жерге келдік деп ойлап едік. Шаруашылығыңыз кең екен. Мына үйіңіз қаланың үйінен кем емес. Мұның бәрі сіздің еңбегіңіздің арқасы. Әрдайым еңбегіңіздің жемісін жей беріңіз. Бала шағаңызбен, туған туысыңызбен осындай мол ақ дастарханның басында жақсылықта кездесе беріңіз. Көп рахмет. Ал енді ауылдастар бағдарламасы бүгін сіздің шаңырақта қонақ болды. Ары қарай біз жол жүруіміз керек. Өздеріңізге рахмет. Рахмет. Қараңыздаршы, қандай әсем көрініс. Кең жазира дала. Қаншама сырды қойнына бүккен жазық, төбешік. Біз
осындай қазақтың даласымен мақтанамыз. Міне, артында ауылға қарай қой қайтып бара жатыр. Бүгін біз тағы бір отбасында қонақта болып, қазақтың тағы бір ауылымен таныстық. Біз сіздің де ауылыңызға келеміз. Күтіңіз, ағайын.